Құрметті ағайын, туыс, қадірлі құдалар, ардақты қонақтар. Бүгінгі осы ақ дастархан басында екі жастың қуанышына куә болып отырған баршаңызға амандық, денсаулық, шаңырақтарыңызға бақ береке тілеймін. Бүгін ерекше күн. Бүгін екі жүрек бір арманға, екі тағдыр бір өмірге айналып отыр. Алла тағала осы некелерін беріп, махаббаттарын мәңгі, өмірлерін баянды етсін. Жас жұбайлар, үйлену тек той жасап, ақ көйлек кию ғана емес. Бұл үлкен жауапкершілік, сыйластық пен сабырдың жолы, отбасының тірегі түсіністік. Бір-біріңе әрдайым сүйеу бол, қиындықта бірге тұрып, қуанышта бірге күліп жүріңдер. Өмірде дауылда болады, жауында болады. Бірақ біріңнің қолдарыңнан мықтап ұстасаңдар, кез келген сынақтан өтесіңдер. Қазақта отан отбасынан басталады дейді. Сендердің бүгін құрған шаңырақтарың ертең үлкен әулеттің, тәрбиелі ұрпақтың, бақытты өмірдің бастауы болсын. Келініміз ибалы, көргенді, ақылды болсын. Түскен жеріне судай сіңіп, елінің қызы, жұртының келіні атансын. Шайы тәтті, қабағы ашық, дастарханы берекелі болсын. Жігітіміз ел сыйлайтын азамат болсын. Әке, шешесіне қамқор, жарына қорған, балаларына өнеге болатын абыройлы әке атансын. Екі жасқа тілейтінім, үйлеріңнен күлкі кетпесін, дастархандарыңнан береке үзілмесін, қадамдарыңа құт қонсын, бастарыңа бақ қонсын. Бүгінгі ақ неке ертеңгі алтын шаңыраққа айналсын. Бір-біріңе деген махаббаттарың жыл өткен сайын арта берсін. Бақыт деген байлықта емес, бір-біріңе деген мейірім мен құрметте, сол сыйластық өмір бойы серік болсын. Ата-аналардың тілегі қабыл болып, немере сүйіп, осы тойдың қызығын ұзақ көрсін. Қосылған қос аққудай жұптарың жазылмасын. Ол қыздарың көп болып, өнегелі әулетке айналыңдар. Алла тағала шаңырақтарыңа ынтымақ берсін, бірлік берсін, махаббат берсін, ұзақ өмір берсін. Ендеше, ағайын, осы екі жастың бақытты болашағы үшін, берекелі отбасы үшін, ақ тілектеріміз қабыл болсын деп, кәнеки, бәріміз бірге қол жайып бата берейік. Жастардың махаббаты мәңгі болсын. Шаңырақтарың биік, керегелерің кең болсын, той-тойға ұлассын. Егер бұл тос көңілдеріңізден шықса, каналға жазылып, қолдау білдіріңіздер.